Талдықорғанда өз ұлын өртеп жібермек болған азамат психиатриялық аурулар диспансеріне жатқызылды. 41 жастағы еркектің әрекетінен соң қылмыстық іс қозғаған құзырлы органдар оның дәрігерлік көмекке зәру екенін түсінген. Талдықорған қаласын дүрліктірген оқиға кеше болған еді. Отбасымен жанжалдасып қалған тұрғын 5 жасар баласының үстіне тез өртенгіш сұйықтық құйып, бөгде адам пәтерге кірер болса, ұлын өртеп жіберем деп қорыққан болатын. Полицейлер келіссөзбен түгендіре алмаған соң баланы арнайы жасақтың көмегімен құтқарғанды. Үш баланың әкесінің мұндай қадамға неліктен барған әлі белгісіз, ол бұрын соңды психиатриялық мекемеде есепте болмапты. Ұсталған азамат қазіргі таңда жүйке жүйесін емдеу мекемелерінде тексеруден өтуде. Ал кішкентай балаға келетін болсақ, онымен психологтар жұмыс жасағаннан кейін анасына тапсырылды. Ол қосымша оңалту жұмыстарын қажет етпейді.